Қазақстан Республикасы қоғамдық даму министрлігі жанынан құрылған дін саласындағы ақпараттық түсіндіру тобының өкілдері Тұрар-Рысқұлов ауданына жұмыс сапармен келіп жергілікті жұртшылықпен кездесті. Әуелі Құлан ауыл шаруашылық колледжінің студенттерімен кездескен ақпараттық топ өкілдері діни ағымдардың қауіп-қатері мен одан сақтану жолдары туралы дәріс оқуда. Сондай-ақ жиында студенттер қонақтарға бірнеше сауалдар жолдап, нақты әрі тұшымды жауап алды. Мәселен, олар тура жолдан адаспас үшін дәстүрлі дініміз жөніндегі дұрыс ақпараттарды қайдан алу болатынын, әлеуметтік жерлердегі уағыздардың, уағызшылардың қайсын тыңдау керектігін білгісі келеді. Одан соң аудан әкімдігі мемлекеттік қызметкерлердің қатысуымен жиын өтті. Зайырлылықтың түрлері және қазақстандық моделі тақырыбындағы әңгімеге арқау еткен ақпараттық топ кездесуден соң аудандық орталық мешіттің жамағатымен кездесіп, пікір алмасты.